Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің ортақ фармацевтикалық нарығы іске қосылды. Енді Қазақстан, Қырғызстан, Ресей, Беларусь және Армениядағы өндірушілер дәрі-дәрмектерді тіркеп нарыққа шығару үшін бірыңғай ережелерді қолданады. Жаңа тәртіп нарықты қауіпті дәрілерден тазартуға жағдай жасайды. Сонымен бірге фармацевтикалық зерттеулерге рұқсат беру, баға белгілеу, бөлшек сауда, мемлекеттік сатып алу және медициналық жарнама салаларын экономикалық одаққа мүше елдердің әрқайсысы бұрынғыдай өздері реттейтін болды. Өндірушілер үшін арнайы өтпелі кезең енгізілген, яғни 2020 жылдың аяғына дейін олар өнімді өз елінің ережесі бойынша немесе еуразиялық экономикалық одақ қағидаттарына сәйкес тіркей алады. Ал тұтынушылар бұл өзгерістерді кейінірек сезеді. Өйткені дәрі-дәрмекті тіркеу мен нарыққа шығарудың арасында 7-10 ай уақыт өтуі мүмкін. Айта кетейік, еуразиялық одаққа мүше елдердің фармацевтикалық өнім бойынша өзара сауда-саттық мөлшері 400 миллион ақш долларына тең. Бұл өнімнің басқа елдерден импорты 10 миллиард ақш долларынан асады. В связи с тем, что... Әкімшілік бөгеттердің азаюына байланысты өнімді тіркеу және нарыққа шығару уақыты қысқарады. Бұл бір жағынан нарықтағы дәрі сұрыпталымының кеңеюіне себеп болса, екінші жағынан дәрі-дәрмек бағаларының төмендеуіне әкеледі.